Экранға мұқият назар аударыңыз. Өзіңізге қай үкі жақын? Таңдаған үкіңіз сіздің жақын болашағыңызға қатысты кеңестер береді. Бірінші үкі. Сіз қазіргі уақытта өзіңізді өзгелердің байқағанын, тиісінше бағалағанын қалайсыз. Алайда ол үшін қол қусырып отыруға болмайды. Жарыққа шығыңызда өзіңіздің неге шамаңыз келетінін көрсетіңіз. Сеніңіз, сіз өзіңізді дәлелдей аласыз. Екінші күн. Жақын адамдарыңыз сіздің қолдауыңызға, назарыңызға мұқтаж. Сондықтан да алдағы уақытта оларға көбірек уақыт бөлуге тырысқаныңыз жөн. Үшінші күн. Сіздің тағдырыңыз сізге бақытқа апарар жолды ашқысы келеді, алайда сіз жоғарыдан келіп жатқан белгілерді мүлдем байқағыңыз келмейді. Жан-жағыңызға мұқият қараңыз. Ішкі дауысыңызды тыңдағаныңыз абзал. Төртінші күн. Өзіңіздің сүйікті ісіңізбен айналысатын уақыт келді. Күш-жігеріңізді жинап, сүйікті ісіңізге көбірек уақыт бөліңіз. Сүйікті хоббиіңізді табыс көзіне айналдыра аласыз. Бесінші күн. Жақын арада сізге біреу көмек қолын ұсынады. Ол көмектен бас тартпағаныңыз жөн. Сол адаммен атқаратын жұмысыңыздың нәтижесі зор болмақ және жемісті ортақ шаруаға қол жеткізесіз. Алтыншы күн. Қазіргі уақытта сізге өзіңізді алаңдатып жүрген мәселелерден басыңызды тазарту керек. Жалғыз қалып, өзіңізді еркін ұстаңыз. Ойыңызды тазалап, жақсылап демалуға өзіңізге мүмкіншілік беріңіз. Сонда күшіңіз қайта қалпына келіп, жеңілдеп қаласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.